Мектепке дейінгі білім беру кезеңі жыл соңына дейін толық электрондық форматқа көшіріледі. Бұл туралы бүгін білім және ғылым министрінің орынбасары Асхат Аймағамбетов хабарлады. Оның айтуынша, биыл мектеп бітірушілер үшін ұлттық бірыңғай тестілеу орындарының материалдық техникалық базасын жаңғырту көзделіп отыр. Өйткені аудиторияларда бейне камералар мен ұялы байланысты бәсеңдеткіш құралдардың жетіспеушілігі байқалады. Әсіресе желінің 3G буынына арналған техникалар 4G стандарттарындағы смартфондарды қамти алмайды. Осыған байланысты өңірлерде 3-ші стандартты техникалық құралдар кезең-кезеңмен жаңартылып келеді, дейді вице-министр. Айта кетейік, еліміздегі 3500 аудиторияның 500-ден астамында 4G байланысын бәсеңдететін құрылғылар жоқ. Алайда кей елді мекендерде тек 3-ші буын қолданылатындықтан айтарлықтай мәселе жоқ, дейді спикер. Биылғы жылы осы алтын белгінің иегерлері осы басымдылығын сақтап қалады, бірақ та бұл басымдылық тек қана ұпайы бірдей болғанда ғана басымдылық ретінде саналатын болады. Мысалы, екі түлек оқуды бітіріп, ұбытыны тапсырса, екеуінікте 120 балл болатын болса, алтын белгінің иегері ол жаңағы басымдылықтың иегері болып, ол грантты жеңіп алады.